қайырлы күн. Тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбекқызы. Бүгінгі күні өңірімізде 100 мыңның үстінде орта және шағын бизнес өкілдері бар болса, оның тек 48 мыңы ғана нарық саласында белсенділік танытып келеді. Осы кәсіпкерлердің бірсыпырасы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қолдау көріп, өз кәсібін одан әрі өркендетуге оңтайлы мүмкіндік алды. Ал әлемдік дағдарыс билеген кезеңінде бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының қазіргі өресі қандай? Жаңа жылға деп бөлінген қаражат қаншаны алқымдап отыр? Ақбота Болатқызы толығырақ баяндайды. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының әуел бастағы мақсаты экономиканың шикізаттық емес секторларындағы өңірлік кәсіпкерліктің тұрақты және теңгерімді өсуін қамтамасыз ете отырып, бар жұмыс орындарын сақтау және тұрақты жұмыс істейтін жаңа жұмыс орындарын құру болмақ. Мәселен, игілігі мол бағдарлама аясында 2015 жылы аймақтық үлестіру кеңесімен 108 жаңа жоба мақұлданып, оның 61 жобасы облыс аудандарында жүзеге асырылып жатырған көрінеді. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде бұл республикалық бюджеттен 1 миллиард 600 миллионға жуық ақша бөлінді. Биылға келетін болсақ, биыл біз республикалық бюджеттен 1 миллиард 700 миллионнан астам қаражат күтудеміз қазіргі уақытта. Оның ішінде пайыздық мөлшерлемені субсидиялауға 1 миллиард 700 миллион теңге, жаңағы ішінара кепілдендіруге 65 миллион теңге, жаңағы мемлекеттік инновациялық гранттар беруге 18 миллион теңге сұрап жатырмыз. Қазіргі бүгінгі әлемдегі экономикалық жағдайға қарамастан, жаңағы осы шағын және орта кәсіпкерлікті қолдау мақсатында мемлекет тарапынан ақша кемімей, оның есесіне одан да көбірек ақша бөліну биыл жоспарлануда. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына енгізілген соңғы өзгерістерге сәйкес 2014 жылы аудандардағы кәсіп көзін қаржыландыру ісі 7% құрап келген болса, енді бұл көрсеткіш 10%-ға жетіп отыр. Осындай тыңдырымды қадамдардың арқасында ауыл аудандардағы тың жобалар саны жақсы қарқын алса керек. Мемлекеттік бағдарлама аясында қолдауға ие болғандардың бірі көлік бөлшектерін сату мен жөндеу жұмыстарымен айналысып келе жатырған бұл компания өткен жылдың аяғында 100 миллион теңгеден жоғары қаражат алып қолға алынған. Мы начали работать с 2005 года. Әрине, қазір еліміздің өзін айтпағанда қаламызда да бәсекелестік деңгейі жоғары. Осыған орай кәсіпкерлер өз кәсібін өркендеткісі келеді. Осындай жағдайда мемлекеттік бағдарламалардың барына көңіл толады. Жоғарыда сөз еткен бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының 4 бағыты бойынша облыс кәсіпкерлеріне 5 қызмет түрінен жан-жақты қолдау көрсетіп келе жатырған Батыс Қазақстан облыстық кәсіпкерлер палатасы биылғы жылы да аталмыш бағдарлама аясында жұмысқа кірісуге дайын. Биылғы жылы Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлер палатасымен жобалық оқу жобасы аясында 64 адам қатысып көмек алса, бизнес өсу жобасы арқылы 125, ал бизнес кеңесші жобасы аясында 985 тыңдаушы артылып отыр. Барша кәсіпкерлерге жете таныс бизнесті сервистік қолдау аясында 1468 қызмет түрінен 1084 кәсіпкер қолдау алды. Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық дамыту басқармасының мәлімдегенде 2015 жылы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына республикалық бюджеттен 1 миллиард 600 миллион теңге қаражат бөлінген болса, биылғы жылы бұл сома 100 миллион теңгеге артып отыр. Гүлнұр Беркенова, Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Парламент мәжілісін тарату, таратпау туралы шешім жақын арада белгілі болады. Бүгін Ақордада елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, парламент сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев, мәжіліс төрағасы Қабиболла Жақыповпен және премьер-министр Кәрім Мәсімовпен консультация өткізді. Кездесуге сондай-ақ президент әкімшілігінің басшысы Нұрлан Нығматулин де қатысты. Ақорданың баспасөз қызметінен хабарлауынша, консультация барысында кезектен тыс парламент сайлауын өткізу туралы мәжіліс депутаттарының бастамасы қаралды. Қазақстан президенті бұл бастама қазақстандықтар арасында кеңінен қолдау тапқанын және мемлекет жүзеге асырып жатқан терең реформалар мен әлемдік нарықтағы ахуал тұрғысынан өзекті болып отырғанын атап өткен. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев бастаманың мәжіліс пен мәслихат сайлауын біріктіруге, қаржылық және ұйымдастырушылық шығыстарды оңтайландыруға мүмкіндік беретініне назар аударды. Өз кезегінде сенат төрағасы Тоқаев кезектен тыс сайлау өткізу жөніндегі бастама дер кезінде көтерілгенін, өйткені мәжіліске бүгінде ел
алдында тұрған міндеттерді нақты жүзеге асыру үшін халықтың жаңа мандатын алу қажет екенін айтқан. Ал мәжіліс спикері де өз бастамаларын бүгінгі жағдайда өте тиімді шешім екенін жеткізді. Қазақстан Республикасының қарулы күштерінде жаңа қызмет пайда болды. Әскери қызметті гидрометеорологиялық ақпаратпен қамтамасыз ету үшін құрылған жаңа басқарма, жаңа технологиялармен қамтамасыз етілген. Бұл мәліметтер әскери техниканы тиімді қолдану, әртүрлі іс-шараларды орындауда ауара жағдайын қадағалау мақсатында оздырылған. Жедел ақпараттандырудың бір түрі болып есептелетін жаңа қызмет туралы толығырақ ақпарат келесі сюжетте. Соңғы жылдары елімізде қандай да бір қарулы шиеленістерде қарулануудың сапалы тұрғыдағы жаңа құралдар негізінде күресудің жаңа әдістері іске асырылуда. Кез келген қарулы жанжалдарда жауынгерлік сапалы іс-қимылдар жасау үшін қару-жарақ пен әскери техника үздіксіз жетілдіріліп тұруы қажет. Ал оларды қолданудағы уақытты тиімді пайдалану көбінесе гидрометеорологиялық жағдайларға байланысты болады. Сондықтан да әскерімізді бұндай ақпаратпен қамтамасыз етудің маңыздылығы ұлғаюда. Гидрометеорологическая служба Вооруженных сил Республики Казахстан. Гидрометеорологиялық қызметтің енді қолға алынуына байланысты әзірге оның саны айтарлықтай көп емес. Дегенмен біз міндетті түрде оны дамытып, жаңа технологияларды енгізуді нақтыладық. Аталмыш басқарманың барлық шығыс көзі Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігімен қаржыландырылуда. Офицерлер құрама арнайы оқу кезеңінен өтіп, жоғарғы дайындықтан өткен болатын. Олар әскери қызметтің жүргізілуіне қолайлы жағдай туғызу мақсатында күнделікті ауа райы мәліметтерін толығымен анықтап, барлығын таратып отырады. Әрине, еліміздің қорғаныс қабілеттілігін нығайту мәселелері ең алдымен жаңа технологияларды енгізумен тікелей байланысты. Осыған орай гидрометеоролог әскери қызметшілері Қазақстан Республикасы қарулы күштері гидрометеорологиялық бөлімшелерінің жасақталуын бақылап, метеорологиялық мәліметтер жинамақ. Гидрометеорологическое обеспечение является один. Гидрометеорологиялық қызмет қарулы күштердің бір нысаны болып табылады. Оның негізгі мақсаты барлық гидрологиялық және метеорологиялық ақпараттар жинап, еліміздегі әскери бөлімдердің қызметкерлеріне тарату. Біздің басқармада күн сайын кезекшілік оздырылып, арнайы мамандар мәліметтермен қамтамасыз етілуде. Соның арқасында әрдайым қарулы ұрысқа дайын болуға мүмкіндік туды. Күн сайын ауа райы хабарламалары әскери қызметке таратылып, кейін авиациялық оқиғаларды, теңізде жүзу және кеме қатынасының қақтығыстары мен қауіпсіздігін тергеп тексеруге қатысатын болады. Бұнымен қоса гидрометеорологиялық бөлімшелерінде ғылыми, әдістемелік және өнертапқыш жұмыстары жүргізілмек. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Облыстық әкімдік пен журналистер үшін жылайғы астық өнімдері комбинатында пресс-тур өткізілген болатын. Онда сала мамандары қаламыздағы астық өнімдері қаншалықты қарқынды өндіріліп жатқандығы жөніндегі ақпаратпен бөлісті. Сюжетке зер салсақ. Облыстық әкімдікпен ұйымдастырылған пресс-тур Жылаев астық өнімдері комбинатының өндіріс цехтарындағы жұмыспен таныстырудан басталды. Мұнда макаронның қысқа кесінділерінің 20 шақты түрі және спагетти лапшасынды ұзын кесінділермен арнайы форматтағы өнімдердің 6-7 түрі дайындалады екен. По количеству производим. Санына келетін болсақ, айына 5-тен 6 тоннаға дейін ұн және шамамен 1000 тоннаға жуық макарон өнімдерін шығарамыз. Дағдарыс айтарлықтай әсер етіп жатыр деуге келмейді. Ол бізге тек шикізат бағасының өсім арқылы әсер беруде. Бидайдың құны тоннасына 50 000 теңгені құрап отырғаны белгілі. 2015 жылдың қыркүйегімен қазіргі таңдағы кезеңді алып қарайтын болсақ, ұн бағасы килограммына шамамен 15 теңгеге қымбаттаған. Комбинат сапалы өнім шығаруға қауқарлы итальян техникасымен жабдықталған және мұндағы өндіріс тұрақты түрдегі ісін жалғастырып, толыққанды жұмыс істеп тұр. Екінші макаронный фабрикада ұзын кесілетін макарон өнімдерімен қатар жайма өнімдері шығарылады. Осы цехта 85-тен аса жұмыскерлер жұмыс істейді. Фабрикада 4 ауысыммен жұмыс істейміз. Өнімнің шамамен бір тәулігіне 7-8 тонна өнім шығарамыз. Өндірілетін өнімдер тұтынушылардың барлығына толықтай жеткілікті. Экспортқа жалпы өнімнің 20%-ға жуығы шығарылмақ. Қазіргі таңда комбинат Самара, Саратов, Мәскеу, Армения және грузиялық сатып алушылармен байланыс орнатып, олармен белсенді жұмыс атқарып жатырған көрінеді. Гүлнұр Бергенова, Махамбет Консултанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.